Жұмыстан үйіңізге келіп, әдетінше есікті ашқалы жатырсыз. Қырсыққанда кілтіңіз морсынып, құлыптың ішінде қалып қойып. Мұндайдан не істеу керек? Алдымен құлыптың ішіндегі кілттің сынығын жылжытуға тырысыңыз. Оны мына әдіс арқылы жасауға болады. Енді кеңсе қыстырғыштың басын қайырып, кілттің сынығын өзіңізге қарай тартып көріңіз. Кілттің ұшы шыққан соң кемпір ауызбен немесе қысқышпен тартып шығарып аласыз. Бұл әдісті магниттің көмегі арқылы да іске асыруға болады. Ол үшін құлыптың айналасын алдыңғы әдіс бойынша ұрып шығыңыз. Кілттің сынығы жылжыған сәтте магнитпен тартып алуға болады. Әдетте кілт қандай жағдайда сынады, соны анықтап көрейік. Мәселен, аязды күні температураның өзгеруінен болады. Құлыптың ернеуіне кілтті толық енгізбей жатып, күшпен бұрап кеп қалсаңыз. Немесе, кілттің кертігі құлыпқа сай келмеген жағдайда да кілтіңіз морсынуы мүмкін. Сондықтан, барынша мұқият бұрап жүріңіз.